атамыздың көзі тірісінде кездесудің сәті болды ма? Жоқ, ол кезде сәті болмады. Біз ол кезде кішкентай баламыз, сол кісі дүниеден өткеннен кейін. Сондықтан енді күйлерін тыңдап, қазір YouTube деген жақсы ғой. Артық соған еліктеп, сондай боламын. Ал Ринат ағасы, мәссаған, мына қараңыздар. Мына туындыны қараңыздар. Керемет. Молодец. Ринат мырза, сіз көмектестіңіз ба? Не істедіңіз? Мен мына жақта Жоқ, өзі сөйлеп тұрып, сіздерге қарайтын шамам болмай қалды. өзі салды бәрін. Айзере жарайсың, маған ұнап тұр. Өте керемет тіріліп тұр бәрі. Көрермен көріп отырсыздар ма? Қабілеті қалай екен енді Ринат мырза? Қабілеті өте жоғары. Қандай кеңес бересіз? Қай жағын шыңдау керек? Не істеу керек балаға? Енді көркем сурет мектебіне бара беру керек. Әрине сабақты да оқу Енді керек. баруым барады ғой Ринат мырза. Сіз ше, мүмкін Арман мырза өзінің қанатын алып жатыр астына. Мен былай істеймін. Сіз сол не істейсіз, айтыңызшы? Мен енді негізі қазақ ырымшыл халық қой. Енді менің мынау тұңғыш қылқаламдарым өзі ескірген өзімнің. Бірақ мынаны қазір не етіп ескірген қылқалам, бірақ та ойладымда супер желім деген бар ғой. Иә, супер желім просто ең анау жаңағыдай көп уақыт мен бейнелеу өнерін қойып кетіп, содан кейін қайтадан қылқаламды алған кезде осы қылқаламдарды бірінші алған. Ең бірінші ұстаған, осыдан көп туындыларым шыққан. Сондықтан ырым ретінде бұл мен сурет салсам да, салмасам да, әйтеуір ырым ретінде енді сақтап қой. Бізде ырымшыл халықпыз ғой. Мен сияқты екі қол, неге екеу беріп жатыр? Мен екі қолмен саламын ғой. Сондықтан екі қолмен бірдей Оған куә болдық, екі қолмен бірдей сурет салатын шебер болып, бір атақты суретші болып. Тағы да ұшып кетіп жүрмесінші? Иә, ол жоқ, ол ұшпайды. Ескі, бұны мен әдейі, бұл менің енді өзім жеке мұражайымда қалатын андайлар ғой енді бұл ерекше. Сен мұражайыңызға не қоясыз мынаны беріп жатырсыз? Әлі бар ғой, бірнеше соның ішінен енді өзімнің енді бұл мен үшін өте қымбат дүниелер. Сондықтан ырым ретінде бұл энергия жатыр керемет, менің энергиям, бастаған энергиям. Сондықтан бұл энергия келіп жаңағыдай кішкентай қыздың жаңағыдай жолын ашуға жазсын. Мүмкін өзіңіз де бір-екі дәріс өткізерсіз, иә, Айзереге? Әрине, жағада біраз нәрсе Ондай мүмкіндік бар ғой. көрсетіп, жаңада көрсетіп түсіндірдім. Енді көп нәрсені тез қағып алатын жақсы бір қабілеті бар екен. Айзере, қалай енді? Ринат ағаңмен сурет салған ұнады ма? Иә. Қандай әсердесің? Қолына мінеки ағаңның алғаш ұстаған қылқаламын алып тұрсың. Қай жерге қоясың бұны? Үйге апарып шкаптың ішіне салып қоясың ба, әлде жұмыс істейсің бе? Жұмыс істейді. Жақсы. Тамаша. Қуаныштымыз. Тағы бір қошемет. Әдемі туынды. Енді мынаны ары қарай да жетілдіру керек па мына суретті, әлде бар осылай іле салуға болады ма? Осылай іле салуға да болады. Иә, бұған енді рамка салып, үйіне іліп қой. Әдемі. Жақсы. Айзере, мүмкін біреуге сыйлап кеткің келіп тұрған шығар мына қолымды қой. суретіңді. Ринат ағаңа бересің бе? Солай ма? Маған сыйлап жатсың. Сіздің арманыңызды орындап тұр ғой. Сіз де бағана айтып едіңіз ғой. Әрине, рахмет. Мен үйімдегі бір коллекциямда тұрады енді. Тамаша. Өте қуаныштымын. Жақсы, ал құтты болсын. Қолымды қой онда жерге. Құтты болсын. Бәріміз әйтеуір бүгін студиядан құр қол кетпейтін болдық қой. Біріміз торт ұстап, біріміз домбыра, біріміз сурет. Өте жақсы бағдарлама. Жақсы. Біздің сарапшыларымызды